Assalamu alaikum ardakta ayın kürmetli görmeyen kaldırınız alay. Narta Aralbayoğlu'nu kezik çıkmak. Online üzeriniz sebepin bilesizler. Uykeni üzeriniz erikşe. Aklas ben tığındaydın. Ekonomist Maksat Halk bugün biz ben baylansıda. Maksat Almadıra. Sonuqtan bugün de online çıkmak. Maksat Mırza hoş geldiniz. Bugün tanerde uaktı aramay. Şakırdığımızı kabul alanınızı rahmet. Assalamu alaikum. Mareke. Енді алғашқы сұрақ былай, Мақсат Мырза, біз енді өткенгі сұхбатта дүниежүзінде аштық болады дегенде ел өре түре келгенін көрдік. Одан кейін кеше соңғы сұхбатта депутат Саясат Тұрбек зерттеуші білімді азамат ол да дәл осы тақырыпты айтты. Мінекей енді оған қазір куә болып отырмыз. Біріккен ұлттар ұйымы биыл азық түліктің бағасы әлемде 22%-ға өседі. Дәл осылай кете беретін болса 2023 жыл тіптен әлемде азық түлік тапшылығы болуы мүмкін екенін айтты. Зерттеулердің барлығын бірге көрдік. Одан бөлек бүкіл әлемдік азық-түлік бағдарламасының басшысы Дэвид Бислиді дәл өзіндей сөз айтты. Өтініш, азық-түлік тапшылығы, аштық дегенді игнор жасамаңыздар деген сөз айтты. Оның ішінде дамыған жаңағы Сирия, Иордания, Ливан секілдерден бөлек дамыған еуропалық елдерде жапа шегеді деді. Біз не нәрсеге дайын болуымыз керек? Әлем шынымен де Біріккен Ұлттар Ұйымы айтса, осыдан бір айдың көлемінде зарлап тақсап келе жатса, қорқынышты бірдеңе келе жатыр ма әлемге? Иә, бірден айтайын, Мәреке, шынын айтқанда әлемде дәл осы азық түлік қауіпсіздік қазір алдыңғы шепке шығып тұр. Біз енді осыдан бір-екі жыл бұрын жалпы коронавирустың мәселесімен пандемияның төңірегінде өте үлкен көп мәселелер қозғалған болатын. Әлемдік қауымдастықта болсын, жалпы болсын. Және оның салдарының өте күрделі екенін біз сездік те. Қаншама азаматтарымыз ауырып, раунап тұрды мысалға. Оның күрделілігін байқадық та. Сондықтан да қазіргі уақытта енді бұл коронавирус деген мәселе екінші тақырыпқа сұлып кетті. Себебі ол қазір өте өзекті емес. Оған тиісті ем-домдар барлығы қабылданып жатыр жалпы. Ал енді қазір осы орын алған Украина мен Ресейдің арасындағы соғыс жағдайы шын мәнінде үлкен азық-түлік қауіпсіздігін төндіріп тұрған жағдай бар. Оны біз қазір көріп отырмыз. Әлемде әсіресе дамыған мемлекеттердің өздері осындай мәселені көтеріп отырса, өздерінің артық қаражаттары бар, резервтері бар. Бірақ дей тұрғанмен бізде осындай қымбатшылық болуы мүмкін. Осыған дайын болуымыз керек біз деген қамдану жұмыстарын қазір бастап кетті. Осы тұрғыда қатты зардап шегетін бұл бірінші кезекте әрине дамушы елдер, әрине бұл негізінен кедей елдер. Олар өйткені осы бидай болсын, басқа болсын, осы астықтарға дейін қол жетімділіктен қазір қағылайын деп тұр. Ең үлкен статистика ол Ресей мен Украинаның әлемдегі бидай экспортының 30%-ын беретіндігі. Бұл өте үлкен мәселе, себебі Украина жағдайында түсінікті, соғыс жағдайында не егіс алқабымен айналыса алмайды, не оны жинай алмайды, басқа процестерде үлкен қиындықтар болып жатыр. Ал Ресей болса, оны бірден сезді қазірдің өзінде, және де артық дәнді дақылдарымызды, бидайымызды сыртқа шығармаймыз. Оның ішінде Орта Азия елдеріне, Қазақстанға да осы күзге дейін блок қойып қойды. Енді ол күзде аша ма, ашпай ма, ол тағы екінші мәселе. Ал енді демек біз көреміз белгілі дәрежеде әлем осындай дайындықты бастап кетті. Түркияда бұл мәселеге алаңдаулы қазіргі кезде көріп жатырмыз. Олардың өзінде де тапшылық болуы мүмкін. Осы астық мәселесінде, май мәселесінде мысалға тапшылықтың болуы мүмкіндігін айтып отыр. Әзербайжан мемлекеті де Ресейден негізінен бидай алады. Қазіргі уақытта біз Әзербайжан арқылы Грузия ары қарай Европаға тауар шығарамыз деген балама транзиттік жолды қарастырып жатырмыз ғой. Осы кезде олар баламалы бізге сұрақ қойып жатыр. Сіздер бізге, біз жақсы келісіпіз, бауырлас еліміз, жасайық жақсы. Ал бірақ біз Ресейден бидай алушы едік. Сіздер сол бидайдың орнын бізге қамтамасыз ете аласыздар ма? Қазір мінекей осындай сұрақтар қойылып жатыр. Ал енді Қазақстан, Құдайға шүкір, енді бұл жағына келгенде өзін өзі онымен 99%-ға қамтамасыз ете алады. Ал жаңағы жақсы көрсеткіштеріміз бар, мысалы күріш пен тағы да сол 97% көлемінде өзіміз өзіміз қамтамасыз ете аламыз. Кейбір осындай салаларды атап өтуге болады. Дей тұрғанмен біз мысалға артық өндірілген бидайымызды Ауғанстан еліне,
İran'a, Orta Aziya елдерінде және де Қытайға соңғы жылдарда экспорттап жатқан жағдайымыз бар. Енді біз осы экспорттың көлемін қазірдің өзінде жүз тапсырыс алды, ауыл шаруашылығы министрлігі қарастырып осы мәселе бойынша жұмыс жасалып жатыр. Біраз көлемде импорт жасамаймыз, оны шектейміз, экспорт керісінше шектейміз. Өзіміздің ішкі тапшылығымызды болмау үшін, толығымен қауіпсіздігімізді жасап алу үшін осындай қадам жасап жатқанымыз бар. Дей тұрғанмен біз бәрібір мысалға Әзербайжан еліне қазір көмек сұрап тұрмыз, иә? Олар бізге баламалы сондай мәселелер қойып жатса, ал біздің үкіметіміз оған дайын бола ма? Ал енді біз сіздерге бидай бере алмайтынымыз десек, онда олар да сұрақтың астына алады ғой, онда біз сіздерге неге көмектесуіміз керек, сіздердің тауарларыңызды ары қарай Еуропаға жеткізуіміз керек үшін деген сияқты. Мінекей осындай мәселелердің бәріне қазір дайын болу керек. Президенттен нақты тапсырма бар. Ауыл шаруашылығы министрлігі қазір біраз жоспарын дайындап, шығындардың сметасын көрсетіп отыр. Ең үлкен проблемалар бізде өткен жылдың өзінде үлкен қуаңшылық болды. Соның салдарынан көптеген алыну, өз дәрежесінде алыну керек егіншілік өнімі шықпады. Енді қазір оның салдарлары зерттеліп жатыр. Бізде жалпы осы Қазақстан өңірі алдағы уақытта су тапшылығы қатты орын алатын елдердің қатарына кіріп келе жатырмыз. Болашақта ол қуаңшылық деген мәселе ол күнделікті бір жағдайға айналуы мүмкін. Ал ондай кезде біз егістік алқабымызды қалай қамтамасыз етеміз? Қалай оны өсіре аламыз? Не осы мәселе күн тәртібіне шықты. Және де қазір ең үлкен проблемалардың бірі, мысалға, кішкене болса да қуаңшылық жағдайына қарамай өсе алатын тұқымдарды қазір бізде жоқ екен, ол дефицит. Сондай тұқымдарды тез арада жеткізу, осы көктемдегі егістік мәселесінде соны егу мәселелер жолға қойылып жатқан жағдайлар бар. Енді уақыт көрсетеді. Оған біздің атқарушы билік қаншалықты дайындықпен келеді, осы азық-түлік қауіпсіздігін қаншалықты қамтамасыз ете алады. Енді қараңыз, қазір айтылып жатқан ақпараттарға қарайтын болсақ, мынау қалай айтсақ, право на питание деген азық-түлікпен қамтамасыз ету жаңа құқығын қамтамасыз ететін Біріккен ұлттар ұйымының арнайы маманы Майкл Фахри мынандай мәліметті айтты. Қазірдің өзінде Ресей жаңағы астықты және қантты әлемдік нарыққа шығаруды тоқтатты. Украина түсінікті етті, жаңағы ас тұзын, оларда ұнды, гречка, басқа нәрселерді қазір әлемдік нарыққа шығара алмайды. Бұл жерден де ең басты сұрақ мына шикізат қоры мен жаңағы астықтың, қанттың әлемдік нарықтағы біраз бөлігін ұстап отырған Ресейге қатысты. Бұлар өзінің ішкі нарығын қамтамасыз етіп аштықтан құтылу үшін басқа әлемге астық пен қантты бермей отыр ма? Жоқ, әлде бұл саяси өзінің амбицияларын жүзеге асырудың жолы ма? Әне, сен бізге санкция салдың, салдарынан сен аш қаласың деген. Сұрағыңыз өте орынды. Бірден айтайық, бұл жерде Ресей тарапы әрине өздері қатты санкцияның астынан қалғаннан кейін жауап қарымта ретінде өздері санкцияны кері жауап ретінде қойып отырған жағдайлар бар. Дей тұрғанмен ол ресейліктер де қазіргі уақытта іштей сезіп отырған сияқты. Өйткені Ресейден өте көп компаниялар кетіп қалды. Оның өзінде біздің өзіміз қазір, мен өзім таңғалдым, но біз дүкен сөрелерінде көреміз, Простоквашино, Домик в деревне дейтін сияқты сүт өнімдері бізге де келетін неше түрлі. Сол өнімдердің өзі Ресейден келеді, Ресейде жасалған деп тұр. Бірақ та оның өзі халықаралық брендтер екен. Ресейдің өзінің компаниямыз, сол Данон дейтін, сол үлкен халықаралық брендтердің Ресейге келіп сондай атаумен ашқан компания бар. Демек олардың өзі ертең болмайды деген сөз Ресей. Мысалы Ресейдің өзінде де сондай тапшылық проблемалары орын алуы мүмкін көптеген мәселелер. Сондықтан да олар да осы мәселені байқап, демек сіздің жаңағы бірінші сұрағыңыз бірінші бөлігіне байланысты келу керек. Олар да осы қандай да бір күтілуі мүмкін азық-түлік қауіпсіздігімен бірінші кезекте өзіңіз өзіңіз ойлап алайық. Ең бірінші кезекте халқымыз аш қалмау керек деген мәселеде әрекет жасап жатыр деп айтуға негіз бар. Енді мына қарапайым сұраққа жауап беріңізші. Дәл осы азық-түлік тапшылығы туралы айтылса, астында пікірлер жазылады. Мысалы, қараңыз, міне ең соңғы мәлімет қазір айтамын. Дәл қазіргі сәтте Украина, мәселен, әлемдік нарықта 3,5 миллион тонна кукуруза беру керек екен, бірақ ол жаңағы деңгейде кукурузаны бере алмай қалды, өйткені егетінде жинайтын да жер жоқ қой. Осында кезде адамдар айтады, ештеңе етпейді, выше сорт астықсыз да күн көрерміз, мейлі ол кекстарды кім жеп жатыр дейсің, жарайды кукурузсыз да өмір сүремін құрсын, анаусыз да өмір сүремін дейді.
біздің қарапайым адамдардың айтуы ғой, әлемдік нарық осы біздің айтқанымыздың көлемі ма, жоқ па? Өйткені өзіңіз айттыңыз, Әзербайжан арқылы сатайық десек те, Әзербайжан айтады, ақшаларың біз айналайындар, бізге астықтарыңды әкеліңдер деп талап қояды. Әлемдік нарық біздің мынау мінезімізге қарай ма, жоқ па? Ананы жеймін, мынаны жемеймін, ештеңе етпейді деп отыруға бола ма? Негізінде әрине бізде енді Қазақстан жағдайында былай қарайтын болсақ, Қазақстан жағдайында қарайтын болсақ, негізі 19 әлеуметтік маңызы бар тауар енгізілді. Олар бойынша бағалардың өспеуі толық қамтамасыз етілуі кәдімгідей үкімет тарапынан қадағаланады. Арнайы өңірлерде, аймақтарда қор құрылды, осы бойынша соның жетпейтін тұстарын жеткіземіз деген мәселеде. Дей тұрғанмен біз көріп отырмыз, соңғы уақыттарда мысалы қанттың төңірегінде үлкен мәселе орын алды. Және де бұл жерде мынандай бір жағдайлар бар. Әрине біз онсыз да күн көреміз деп кейбір уақытта айтуымыз мүмкін. Мысалға жаңағы ресейдің подгузниктерін сіз ақ келіп жатқан өзіміздің балаларымызды асыраймыз деген сияқты. Дей тұрғанмен адамның барлығы бірдей емес, тұтынушының талғамы деген мәселе бар экономикада. Бәрібір адамдар өзінің үйреніп қалған тұтынып жүрген дүниесінен оңайшылықпен кете қоймайды. Егер нарықта ол дүние бар болатын болса, сол тауарды алуға тырысады. Сосын әлеуметтік маңызы бар тауарлар бар, олардың бағасы қымбаттаса да адамдар оны алуға мәжбүрлі болады. Өйткені ол тауарлар оның өміріне, тұрмыс тіршілігіне өте қажет. А категориясындағы тауарлар дейді, ол ең бірінші біздің тұрмыс тіршілігіне өте қажет тауар. Сондықтан да олардың тапшылығына ешқандай жол берілмеу керек. Ал енді мысалға қанттың өзіне қатысты айтайық, иә? Біз жарайды қантсыз өмір сүреміз, кәрі керек емес деген мәселені айтуымыз мүмкін. Көптеген семьялар, отбасылар да кәрі қанттан бас тартып жатыр. Дей тұрғанмен біздегі кондитерлік компания бар, әжептәуір бәсекеге қабілеттілігі бар, басқа да несі бар. Оларға мысалға біздің Қазақстандағы жасалған қанттың сапасы келмейді. Олар шетелден жақсы сапалы қантпен ғана сондай әдемі кондитерлік өнімдерін шығарады қазір нарықта. Сондықтан да ол енді сұрақ туындайды. Демек біз онда осындай бәсекеге қабілетті жұмыс істеп тұрған кейбір салаларымыздан айырылуымыз керек па? Біз соған дайынбыз ба? Немесе олардың да дамуына қандай да бір мүмкіндік жасауымыз керек па? Меніңше осындай мәселелер өте өзекті қазіргі уақытта. Қандай да бір жоғары дәрежедегі сапалы дүниені шығару үшін де біздің шикізаттық ресурстар кейде сапасы жетіспей жатады. Шикізат болған күннің өзінде оны алғашқы өңдеуде өткізсек те оның сапасы өте нашар болып жатыр. Сондықтан да сол аралық кейбір жетіспейтін өнімдерді қазір тез арада жеткізбесек, онда біздің кейбір салаларымыз кәдімгідей жұмыс істеп тұрған әбден қиын жағдайға, банкроттық дәрежеге дейін ұшырауы мүмкін. Мінекей осындай мәселелер. Және де тағы да сізге айтып өтейін, әрине жаңағы бізге ұн мәселесінде, мысалға нан мәселесінде бір қиындық туындамау керек. Дей тұрғанмен мысалға қанттың өзіне қарап отырсақ, оның жартысы бізде өндіріліп, жартысын шетелден алып келетінбіз. Негізгі бөлігі ресейден алып келетінбіз. Келмей қалып еді, бірден тапшылық орнады. Тура сол сияқты бізде ондай мысалы салалар бар, мен жазып қойғам мына жерде. Мысалға сүт өнімдерімен біз 85%-ға өзіміз қамтамасыз етеміз. Оның ішінде негізгі сүттің өзімен жақсы қамтамасыз етсек те, бірақ жаңағы йогурттар, басқа дүниелердің барлығы өте азырақ. Оны сырттан көбірек алып келеміз. Ет өнімдерімен мысалға өзімізде мал шаруашылығы басқасы болса да 86%-мен қамтамасыз етеміз. Және де жылқының етін мысалға Уругвай мен Аргентинадан таситынымыз да бар. Қарап отырсам мысалы консервіленген өнімдер және де шұжықтарға қарасақ, оның тағы да 60%-ын ғана қамтамасыз ете аламыз. Тағы 40%-ын шетелден алып отырмыз. Демек, бұл тауарларға да ертең дефицит орнауы мүмкін. Мінекей осындай мәселелерге келгенде, демек, мен ойлаймын, қазір үкіметтен қарамағында енді мынау дағдарысқа қарсы дейтін арнайы штаб құрылды ғой. Олардың жұмысы алғашындағы отырыстары жария етілді, белгілі дәрежеде не атқарылып жатқан жұмыстары. Қазір енді тіпті білмей қалды, не істеп жатыр, қалай істеп жатыр, мүмкін уақыттары болмай жатқан шығар жаңағы жария етуге. Дей тұрғанмен осы мәселелер бойынша бүкіл жаңағы бізге қандай тауарлар жетіспейді, қандай тауарлар келеді, осы мәселе бойынша тез жеткізудің тізбектері қалыптасып жатыр ма? Мінекей қазір күн тәртібіндегі өте өзекті мәселе деп ойлаймын. Қазір біздің халқымыз негізінде көп дүниені сезіп отырған жоқ. Өйткені ол дағдарыс деген басталған кезде ең бірінші ірі компанияларға оның әсері келеді. Екінші кезекте ол белгілі дәрежеде үкімет оны сезе бастайды, үлкен ірі банктер, қаржылық жүйе сезе бастайды, халық оны әбден кейін сезеді. Біз қазіргі уақытта осы ашаршылық туралы, осындай болуы мүмкін кейбір азық-түлік тапшылықтары орнауы мүмкін туралы әңгіме қозғап отырмыз. Бірақ та
дағдарыс уже басталып кетті, былай айтқан кезде геосаяси дағдарыс басталып кетті. Бірақ та оның салдары қазір халыққа бірден көрінбейді. Себебі ұлттық қордан ақша аударылып жатыр, басқа да жағдайда жетіспей жатқан нәрселерді жеткізуге үкіметіміз атсалысып жатыр. Бірақ та осы жаздың ортасынан арғы шегіне қарай өткенде жұрт халқымызда осындай бір қиындықтардың бар болатқанын анық сезетін болады. Мінекей сондықтан да біз уже ұлттық экономика министрінің кешегі мәліметіне қарасақ, негізінде 4% деңгейінде өсім жоспарланған жылдың басында. Ал қазір енді оны 2%-ға дейін төмендетіп отыр. Демек, дағдарыс емей немене? Біз кейінге қарай шегіне бастадық деген сөз. Мінекей осындай мәселелердің бәрін біз көріп отырмыз. Демек, жылдың соңына дейін тағы біраз қиындықтар орын алады деген сөз. Ол мәселе біз бір жамандықты шақырып отыр деген мәселе емес. Жаман айтпай жақсы жоқ, біз осындай бір қиындықтарға тыңғылықты дайын болуымыз керек біз деген мәселе. Енді осы тұрғыда қараңыз, Масат мырза дұрыс айтасыз, енді қазір үлкен жаңа бізде қымбатшылық болып жатыр ғой, тамаққа, техника басқаны айтпай қойшы, тамаққа басқаға. Енді осындай кезде мемлекет нарыққа араласып кетіп, монополияны реттейміз деген желеумен азық түлік шығарушы компаниялар, бизнес өкілдеріне сен онды мынақшадан, майды мынақшадан, күрішті мынадан, ұн заттарын, рашки басқа заттарын мынадан сатасың деп міндеттеп шек деңгейді белгілей ала ма осы дағдарыс уақытында, әлде бұл құзға апаратын жол ма? Жақсы, мен сіздің сұрағыңызға екі жақты жауап берейін. Негізінде мынау газ бағасын да бекітті ғой өткенде қаңтар оқиғасынан кейін. Бірақ та бұл жағдай бәрімізге түсінікті, ол ұзақ уақыт тұруы мүмкін емес. Егер де ұзақ уақыт ол жалғасатын болса, қазір енді әлемдегі газдың бағасы тіпті рекордтық дәрежеге дейін қымбаттады. Демек, осы біздегі Қазақстандағы осы саламен айналысатын компаниялар үлкен шығынға батып жатыр деген сөз. Ал ол ұзақ уақыт шыдай алмауы мүмкін. Ол бір жарылыс қалып келеді. Сондықтан да бұл мәселелер күштеп жүзеге асырылмау керек. Ол үкіметтің негізгі функциясы, үкімет араласу керек. Үкімет бақылаушы функция атқару керек. Үкімет не істейді? Үкіметтің қолынан жаңағында егер де монополиялық нарық болып жатса, олигополистер өздері бірігіп алып, қандай бағалық келісім жасап, бағаны қымбаттатып жатса, сондайларды әшкерелеп, оларды жоя алады. Нарыққа бәсекелестік туғызып, жаңа да балама ретінде, монополист компаниялар балама ретінде компаниялардың жол ашуына, олардың жұмыс істеуіне жағдай жасап бере алады. Сол кезде бәсеке болады, ол бәсеке болғаннан кейін тауарлардың бағасы ақырын-ақырын түсе бастайды. Мінекей осындай мемлекеттің функциясы араласу керек деген. Екінші функциясы, мен ол неден көремін? Мысалға шаруалармен барып келісу керек. Оларға бүкіл жағдай жасап беру керек. Субсидиялау керек болса, субсидиялау керек. Сосын келісу керек. Қазір енді мына форвардтық келісімдер деген бар, бірақ та сол дұрыс қолданылмай жатыр менің ойымша. Ол қандай? Нақты барып шаруамен келіседі, айтады: "Сіз осынша көлемде бүгін жоспар ретінде егістік алқабында өнім шығару керексіз шамамен. Біз оны осындай бағада сатып аламыз" деп алдын ала келісім жасаймын. Сосын күз мезгілі болғанда сол тауарларды сонша көлемде мемлекет сатып алады. Тиісінше сол тауарларды ешқандай арадағы дәнекерсіз жаңағы болатын делдалдарсыз халыққа тікелей сол тауарды жеткізіп берудің тиімді тізбектерін орнастырады. Сол кезде тауардың бағасы әлдеқайда арзан және азаматтар үшін де тиімді болады. Мінекей осылай үкімет араласатын болса, онда ол дұрыс қадам және де керек қадам деп айтқым келеді. Ал бізде көбінесе жаңағындай административтік күшпен баға осылай тұру керек бітті деген сипатта жүзеге асатын болса, онда ол мәселе ұзаққа бармайды. Оның уақыты тек қана шектеулі болып қалып жататын жағдайы бар. Енді мына нәрсе, қараңыз, жуырда ғана ауыл шаруашылық министрі Ербол Қарашөкеев президентке кірді. Бұл жерден ол сұрақтың, азық-түлік қауіпсіздігі сұрағының талқыланғаны күмәнсіз, өйткені бүкіл әлем Біріккен Ұлттар Ұйымы дамыған мемлекеттер шырылдап жатқанда Қазақстан бүйтіп қарап отырмайды ғой. Мінекей дереу одан кейін Ербол Қарашөкеев үкіметтен 70 миллиард теңге қосымша қаржыландыру сұрады. Ол көктемгі мынау жаңағы дән дақылдарды, жаңағы заттарды егуге байланысты соған қосымша жұмсалады деді. Сіздіңше ауыл шаруашылық министрлігі кеш қимылдап жатыр ма? Өйткені сәуір болды ғой. Шынын айтқан кезде, сәл кештеу болып жатыр. Шынын айтқан кезде, өйткені мінекей жаздың шығуына да аз ғана уақыттар қалып қалды. Сондықтан да мен ойлаймын, енді қаншалықты дәрежеде бұл жүзеге асады, қаншалықты дәрежеде егіледі,
Onu енді уақыт тағы да өлшеп жатар. Бірақ дей тұрған мен, біз тек қана ішкі ғана мүмкіндіктерді ғана қамтамасыз етпей, кейбір тауарлар мен мысалға жаңағыдай бауырлас елдерге де жеткізу бер жағына да жететіндей тауар өндіріп өндіре алсақ алдағы уақытта егіншілік саласында, онда ол белгілі дәрежеде ел экономикасы үшін де тиімді қызмет жасайтын болады. Яғни біздің халықаралық дәрежедегі де өзіміздің дәрежемізді абыройымызды сақтап қалуына да мүмкіндігін тигізетін болады. Сол мәселелер өте маңызды деп ойлаймын, бірақ та үміттенем. Өткен жылда картоп пен сәбіздің бағасын бір шарттап кеткені бар. Одан кейін өткен жылдағы қуаңшылық мәселесі бар, қаншама мал қырылды. Жемшөптің бағасы қымбаттап кетті, себебі тиісті дәрежеде ол өнім берген жоқ. Сол жаңа құрғақшылықтың мәселесіне байланысты аздау егін алынды. Содан бағалардың өскені бар. Оның барлығы деп түтекеңізде еттің бағасының қымбаттауына, сүт өнімдерінің бағасының қымбаттауына да септігін тигізіп жатыр. Бәрі бір-біріне байланысты. Мінекей осы жерде менің ойымша ауыл шаруашылығы министрлігі өткен мәселелердегі олқылықтардың бәрін ескеріп, ондай қателіктер енді қайталанбауға жол берілмеу керек деп ойлаймын. Демек президент қабылдауына кіргенге дейін нақты бір жоспарлар жүзеге асырған шығар деген үміттемін. Ал енді жаңағындай кейбір тұқымдарды алуға қаражаттың жетіспей жатқандығы бар. Ал енді оны алып келіп еткенше жаз шығып кетпесе екен деп үміттенеміз. Иә. Енді қараңыз, мысалы өзімізден жаңағында көбіміз көріп жүрген өзімізден алыс емес, мәселен, Тәжікстан. Ол жаңағы арнайы ол елдің президентінің сөйлеген сөзін сізге де жібергенбіз сұхбаттың алдында. Қараңыз, Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон өз халқын қасиетті Рамазан айының келуімен құттықтап сөз сөйледі. Сол кезде бір мынадай сөз айтты: Тәжікстан халқы өз тәуелсіздігін қорғауға дайын болу керек, және халық алдағы екі жылға деп өздерінің алдағы екі жылға жететін азық түлікті сақтап қою керек, өздерінің қамбасына салып қою керек деді. Өйткені алдағы жылдар, әсіресе биылғы жыл және келесі жыл адамзат баласы үшін өте қиын болады деді. Бұны тұтас бір елдің президенті айтып отыр. Біздің тарап қалып қарасақ та, бізде халыққа дәл осы Эмомали Рахмон секілді сигнал беруіміз керек пе, әлде бізде Тәжікстандағыдай қиындық болмай ма? Бізде де негізінде белгілі дәрежеде қор жасақталу керек. Өкінішке қарай бізде сол қойма мәселесі үлкен проблемалар болып келе жатыр ұзақ уақыттар бойы. Ол мәселелердің бәрі шешілу керек деп есептеймін. Мысалы Қытай мемлекетін өзін алып қарасақ, олар алдағы бір жарым жылға жететін қорлар бар, бүгінде мәлімдеме жасап отыр. Яғни олар өздеріне белгілі дәрежеде жақсы жоспарлап құрып, осы азық түлік қауіпсіздігі болып қалып жатқан жағдай болса, аштық болып қалатын жағдайларда өзін толық қамтамасыз етіп отыра алатындай мүмкіндігі бар. Яғни бір жарым екі жылда. Ал бізде ондай мүмкіндік жоқ, шын айтамын. Ал енді осыған қаншалықты біз дайын болу керекпіз, бұған қазір үкімет ойлану керек деп ойлаймын. Өйткені бұл үлкен бір сигнал алдағы уақытта. Және де қазіргі геосаяси жағдайды біз көріп отырмыз. Ресей әскері Киевтің маңынан былай шегінгенмен соғыс біте қалады деген мәселені біз көріп тұрған жоқпыз. Ал соғыс болған жерде әрине әртүрлі факторлардың да ойын ойнайтыны бар. Қазірдің өзінде біз бірінші кезекте сол әлемдегі туып отырған азық түлік қауіпсіздігі бекерден бекер айтылып отырған жоқ, ол Біріккен Ұлттар ұйымының деңгейінде деп есептеймін. Сондықтан да бұл мәселелерге теңшеліп, біздің де алдағы уақытта азаматтарымыздың әсіресе ең төлем қабілеттілігі төмен, онсыз да төмендеп кетті де өткен жылдардағы қымбатшылықтың есесінен, қазір де қымбатшылық болып жатыр. Мінекей осындай мәселеде өте маңызды. Демек тапшылықтар орын алып жатса, кейбір тауарлар ертең олардың да бағасы шарықтайтын болады. Сондықтан да қарапайым халықты бірінші кезекте ойлауымыз керек, және олардың жаңағы өте маңызды, әлеуметтік маңызы бар тауарлармен қамтамасыз етілуі қазір бірінші кезектегі мәселе деп ұғар. Енді қараңыз, жақсы, Тәжікстан жаңа дамушы мемлекет, Қазақстанда былай айтқанда дамушы мемлекет қой, біздегі яғни қиындықтарды сол тұрғыда қарауға болады. Ал қараңыз, еуроодақтың отырысында Брюссельде өткен Францияның сыртқы істер министрі Жан-Ив Ле Дриан былай деді:
дәл қазір барлық мәселені сыра тұрып әлемдегі азық-түлік қауіпсіздігімен айналысу керек деп мен қойғым келген сұрақ. Жақсы, біздегі дамушы елдерде қиындықтар түсінікті, ал дамыған Франция секілді Еуропаның әлемнің алыптары қалай дайын болмай қалды бұған? Енді Еуропадағы мемлекеттерге қарайтын болсақ, оларда резервтер де бар, байлығы да бар былайша айтқан кезде. Және де өткендегі Ресей, біз газымызды бұлаттаймыз керек десеңдер, алғыларың десе тіпті рубльге алыңдар деген нақты талаптар қойып жатқан жағдайлары бар. Осының салдарынан газдың бағасы қатты шарттап кетті. Және бай мемлекеттердің әрқашан оның мүмкіндіктері бар дейтін жеріміз, олар пандемия тұсында да әрбір адамға, әрбір жан басына ақша бөлген болатын, қолдау қаражаты ретінде. Қазірдің өзінде осы газды қымбат бағада алып отырғандығы үшін, мысалы Германия билігі 800 евродан бөліп жатыр азаматтарға. Сондықтан да оларда белгілі дәрежеде резерв болғандықтан, олар қандай да бір тауардың бағасының қымбаттауына ескере отырып, азаматтарына нақты тікелей қолдау жасай алады. Соның өзінде уайымдап отыр. Ал енді дамушы мемлекеттерде тіпті ондай артық қаражаттары да жоқ, қолдай да алмайды. Ондай жағдайда азаматтар амал жоқ аштыққа бар бұрынатын жағдайлар болады. Қазақстан жағдайында бізде ұлттық қорымыз бар. Белгілі дәрежеде енді үміт артатын. Біз енді көріп отырмыз, кешегідегі мәліметтерде экономика министрлігі жария етті, 4 триллион теңгеге дейін аударым жасаймыз деп отыр. Негізгі жоспарланған осы жылға 2,4 триллион болған. Яғни 2 триллион 400 миллиард теңге жоспар бойынша алу керек едік. Жоқ, енді үстінен 1 триллион 600 миллиард теңге алатын болып жатырмыз. Ұлттық қордан 2022 жылға. Бұл 4 триллион теңге деген сөз шамамен 10 миллиард долларға жуық қаражат былай қараған. Біз пандемия тұсында да, өткен пандемия кезінде қатты бүкіл өндірісіміздің бәрі тоқтап тұрған кезде, азаматтар 2.5 ай үйде отырған кезде, жалпы ішкіміз еңбек өнімділігі түсіп кетті, экономикада өте көп процестер орын алды. Сол кезде де сол 10 миллиард доллардай біз алып экономикаға құйғанбыз. Демек дағдарыс болды. Мемлекеттен, ұлттық қордан 10 миллиард долларды алып біз пайдаландық. Қазір де демек дағдарыс басталды. Біз 10 миллиард доллардай алып, қазір құйы бастады. Бірақ менде ұлттық экономика министрлігіне нақты сұрақтар бар. Өйткені осыдан біраз күн бұрын, 29 наурыз күні сайттарында ілді заң жобасын дәл осы ұлттық қордан трансферттерді аудару бойынша. Ол жерде 3 триллион теңге деп жазды. 2 триллион 600 миллиард теңге аламыз деген, 2 триллион 400 миллиард теңге аламыз деп келісім болған. Басында енді оны 600 миллиардқа көбейтейік та 3 триллион теңге алайық деп айтқан. Ол мынағыны мінекей. 30 наурыз күні бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарында жария етілді ол. Заң өзгерістерін толықтырулар 12 сәуірге дейін жасалынады делінген. Ал енді мінекей кеше сұхбатында қарасақ, кешегі мәлімдемесінде 4 триллион теңге аламыз деп. Сонда айналдырған бір аптаның ішінде тағы 1 триллион теңгеге өсіп кететіндей не болды? Мінекей меніңше осындай бір нақты сұрақ бар. Енді ұлттық экономика министрлігі осыған байланысты нақты жауаптар берсе деген үміттемін. Ол қайда жұмсалатын қаржы, қандай негізде алынып отыр? Және бір аптаның ішінде сонша 1 триллион теңгеге өзгертіп жіберетіндей ол аударымдар не болып қалды? Мінекей осы мәселелер қазіргі уақытта өте өзекті деп ойлаймын. Сондықтан әрине ол бөлініп жатқан қаражаттарды біз ұлттық қордан соңғы жылдарда өте көп қаражат аударып қойдық, және де ол жалпы ішкі өнімнің 30% шегіне жақындап қалды деп айтқанбыз. Негізінде 30% шегінен төмендесе ұлттық қорымыз бірден таусылуға қарай бет алады. Енді осы тұрғыдан келгенде биыл енді мұнайдың бағасы өсіп кетті, демек соның есебінен мұнайдан түсетін кірістер көбейеді, ұлттық қорымыз тағы толысады деген сипатта қосымша көбірек ақша алынып жатыр. Жарайды алынсын, бірақ жаңағы шектен түсіп қалмауымыз керек бірінші мәселе. Өйткені ол ұлттық қорымыз, ол біздің келешек ұрпақтың қоры деп айталады. Ал екінші мәселе, менің ойымша, бұл қаражат қайда жұмылдырылатын болады? Бұл қаражат шын мәнінде
халықтың табысын арттыруға қарай бағытталына ма? Шын мәнінде осындай қандай да бір шағын және орта бизнесті дамытуға қарай жұмылдырыла ма? Өйткені мемлекеттен жасалып жатқан кейбір бағдарламалар қазір уақыты ескіріктеп бара жатыр. Мысалы, қарапайым заттар экономикасы деп айтамыз. Есі тәуір дұрыс бағдарлама осы уақытқа дейін негізінде импорттық тауарларды, ең болмаса қарапайым заттарды өзімізде шығарайықшы. Соны импорттық тауарлардың орнын басатындай болсыншы деген мақсатта жасалынған. Миссиясы бәрі дұрыс, бірақ та ең қызығы өткен жылдарда осы Түркістан қаласындағы кейбір қонақ үйлерді салу үшін жұмылдырылып кетті ақша. Сонда қарапайым заттар қайда қалды? Қонақ үй не үшін салынып жатыр ақша? Дейтін сияқты сұрақтар көп туындайды. Сондықтан да мен ойлаймын, мемлекет осындай мәселелерде кішкене тыңғылықты жұмыс жасаса, өзінің жасап отқан жоспарларына мұқиятпен қараса деген ойдамын. Енді қараңыз, КТК мұнай құбыры Ресейге қасқырып жауып келді ғой, сынды басқа деп. Біздің мұнайдың 80% соның кететін еді. Біз балама жол таптық па? Қазақстанның мұнайын сататын әлде Ресейге қарап болып отырмыз ба? Балама жол қазір қарастырылып жатыр. Сол Әзербайжан, Грузия арқылы жеткізу мәселелері қарастырылып жатыр. Дей тұрғанмен, біз әлі де ол жақтағы инфрақұрылым бәрі жасау үшін уақыт керек. КТК-ны сол тез арада ремонттаймыз деп, біраз бөлігін қазір іске қосты, толық жабылған жоқ. Жаңа кейбір құбырлары бар, істен шыққан, соларды қазір іске қосу мәселелері бар. Оған бір айдың көлемінде уақыт керек деп айттық. Соның бәрін шығындарын есептеп, қазір жағдайдың көзінде біздің осы жылдағы мұнай өндіру көлеміміз 2 миллион тоннаға қысқарады деп айтылып отыр деген дәрежеде. Демек, бұл да әрине біз содан да көретін табыстан айырылып отырмыз деп айтуға негіз бар. Дей тұрғанмен, мүлдем жабылып қалса, онда мүлдем күніміз қараң болатын еді. Демек, кішкене болса да әлі үміт бар бұл салада деп айтуға негіз бар. Жаңа сұрай кетейінші, айтпақшы, жаңағы Түркістанда қонақ үйлерді салуға бөлінген ақша ұлттық қордан бөлінген ақша ғой экономикаға, иә? Иә, ұлттық қордан бөлінген қаражаттар, және де ол қарапайым заттар экономикасы аясында. Мен түсінемін, жаңағы бизнесті дамытудың жол картасы деген бағдарлама бар. Ол жерде өткен жыл пандемияға байланысты көптеген сервистік салалар, қонақ үйлер, қоғам тамақтану орындары бәрі зардап шекті да. Оларға қаражат берілмейтін еді, бұрында оларға беруге рұқсат берілді. Бірақ та ол бизнесті дамыту жол картасы бағдарламасы аясында жүзеге асатын ол қаржыландырулар. Ал енді мені таңғалдырып отырғаны қарапайым заттар экономикасы. Ол негізінен нақты халықтың тұрмыс тіршілігіне қажетті болатын қарапайым заттарды шетелден тасығанша өзімізде өндірейік деген мақсатта жасалып отырған бағдарламаның негізінде сервистік экономиканы қаржыландырып кеткені мені таңғалдырады. Жақсы. Сондықтан да мен ойлаймын, бұндай мәселелерге кішкене дұрыс келу керек. Егер де ондай болмаса, онда бағдарламаны алып тастап, жаңа бағдарлама жасалу керек. Дұрыс жүзеге асатын. Енді жаңағы мұнай деп қалдық қой, қараңыз, наурыздың 31 күні шыққан мәлімет, Қазақстан ОПЕК плюспен жасалған келісімшарттың негізінде мамыр айында тәулігіне 1,16 миллион баррель мұнай өндіреді делінген. Бұл аз ба, көп па? Бұл ненің айғағы? Неге бұны жаңалық ретінде жариялады? Бұл сол менің есебімше, әрине жаңа КТК жағдайындағы мәселеде әсерін тигізуі мүмкін. Одан кейін ОПЕК плюсінің өзінің келісімі бар. Сол келісімнің аясында мұнай өндіруге байланысты квота беріліп отыр. Осынша көлемде сіздер өндіре аласыздар осы. Одан асырмаңыздар деген сияқты. Қазақстан егер сол жаңа ОПЕК плюсінің мүшесі ретінде сол келісімді сақтауы тиіс. Өйткені жаңағы ОПЕК бұрындары енді ОПЕК дейтін елдер ғана болатын, тек қана араб елдеріндегі өздері картель құрып сөйтіп жұмыс жасайтын. Ал кейінірек сол ОПЕК плюс деп қойғаны кейін Ресей сияқты тәуелсіз ойыншыларды, оның ішінде Қазақстанды да қосты, сөйтіп ортақ келісімдер жасайтын болды. Өйткені тәуелсіз ОПЕКке кірмейтін елдерде жоғары көлемде мұнайды экспорттай бастады әлемде. Сөйтіп жаңағы ОПЕКтің кейбір өздерінің алдына қойған мақсаттарын бұза бастады. Сондықтан олар амал жоқ осында ОПЕК плюс деген елді жаңағы ұйымды құрып, соның аясында ортақ келісім жасап отыратын болды. Сөйтіп келісті. Яғни егер мұнайдың бағасы қатты түсіп кетіп жатса, бәріміз біргеміз де өндіріс көлемін қысқартамыз. Сөйтіп әлемге азырақ мұнай шығады, тиісінше сұраныс артып, баға өсіп, қайтадан қалыпқа келтіріп аламыз. Сондай мақсатта құрылған ұйым ғой. Жақсы.
Рахмет, Масат Мырза, уақыт тапқаныңызға. Жақсы. Тағы да байланысып, сұхбаттарда сүбелі сөздерді жолыққанша сау болыңыз. Сау болыңыз, жақсы.